Қоғамдық көліктегі оқыс оқиғалар мен құққа қарсы әрекеттердің алдын алу мақсатында тасымалдаушы жедел профилактикалық іс-шарасы жүріп жатыр. Полиция қызметкерлері түнгі сағат 3-тер шамасында Шерняз көшесінің бойында такси белгісі бар автокөлікті тоқтатқан. Медициналық куәландыру жүргізушінің масаң күйде екенін көрсетті. 56 жастағы ер адам 15 тәулікке қамауға алу түріндегі әкімшілік жауапқа тартылды. Сондай-ақ ол 7 жылға көлік басқару құқығынан айырылды. 100-ден астам құқық бұзушылық анықталды. Атап айтсақ, Қазақстан Республикасының кодексінің 463-ші бабы бойынша жылдамдықты шамадан тыс асырған 12 құқық бұзушылық анықталды. Сонымен қатар жолаушыларды тасымалдау қағидаларын бұзуды 33 дерегі анықталып отыр. Және де бір жүргізуші, такси жүргізушісі масан күйінде көлік құралын басқарғаны анықталып отыр.